Өзгеде ақпарат. Бүгін Өскеменде саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу шарасы өтті. 19-ші шағын ауданда жиналған зиялы қауым өкілдері тәуелсіздік монументіне гүл шоқтарын қойды. Бүгін саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні. Тәуелсіз монументіне жиналған зиялы қауым өкілдері ақтан-тақтар ақиқатын ұғыну бүгінгі ұрпақтың парызы. Бұл өткеннен сабақ алып, ақиқатты білуге үндейді деген пікірде. Бұл күн 97 жылдан бері аталып өтіп жүр. Қанша халық сол 27 жылда, 22-26 жылдан 54 жылға дейін қанша зиялы да бүкіл халыққа сенімді, халықтың жағдайын білетін, халықтың ойын ойлайтын ағаларымыз бен апаларымыз сол кезде көз жұмып кетті. Сол сұм заман қанша қазақ болсын, орыс болсын, басқа халық болсын, қанша қырылып жатқанын бәріміз сол кітаптардан, тарихтардан біліп отырмыз. Тағдыр тауқыметін тартқандардың жақындары мен әңгімелесіп, қуғын сүргін мен ашаршылыққа ұшырағандар туралы мәліметтерді бүгінгі ұрпақ білуі тиіс. Өздеріңіз білесіздер, осы тәуелсіздік алғаннан бері еліміз осындай мерекелерді тойлауды қолған алған болатын. Ол жөнінде арнайы өкіметтің қаулысы қабылданып, осындай жаңағы атаулы күндердің тізбегі бекітілген болатын. Қуғын сүргін жылдары құрбан болған жандардың алдындағы бүгінгі ұрпақ парызы оларды ақтау. Бұл бағыттағы жұмыстар әлі де жалғаса бермек. Қарақат Жақсылыққызы, Мейір Асхатұлы, Алтай Ақпарат.